Голливудтық Мулан фильмі қазақ тілінде сөйлейді. Disney студиясының бұл туындысы Болашақ корпоративті қорының қолдауымен дыбысталды. 9 жыл ішінде қор 35 шетелдік фильмді қазақшаға дубляждаған. Сондай-ақ шетелдік бұл фильмге қазақстандық намат каскадерлер құрамында арнайы шақырту алып киноға түскен. Фильмді қазақша сөйлету үшін 60-тан астам кәсіби актер атсалысты. Көптен күткен киноның премьерасында жоба ұйымдастырушылары, медиа тұлғалар, қоғамдық ұйымдардың жетекшілері және блогерлер бой көрсетті. Көрермен әсерлі көрініспен қазақ тіліндегі жоғары санатты дубляждың керемет үйлесімін қаламыздағы барлық кинотеатрлардан тамашалай алады. Фильм будет доступен. Бұл фильм әзірге еліміздің 4 қаласында көрсетіліп жатыр. Әлеуметтік жобаның мақсаты мемлекеттік тілдің қолдану аясын кеңейту, білікті де білімді жастардың қатарын арттыру, қазақ тіліндегі сапалы ақпараттық өнімдерді көбейту. Балалар сүйікті анимациялық фильмдерді ана тілінде көріп, қазақ тілінен білімдерін жетілдіреді. Мемлекеттік қуыршақ театрында әлемге әйгілі Күлше қыз ертегісі сахналанды. Премьерада ғажайып оқиғалар орын алып, түбінде жақсылық жеңіске жететіні насихатталады. Қызықты әрі шытырман оқиғаларды қамдайтын қойылым мен әсем әндер кішкентай көрермендерге ұмытылмас мерекелік көңіл күй сыйлады. Заняты 9 актеров. Қойылымды 9 актер алып шықты. Олардың ішінде Ханзада, Күлше қыз, Фея, Өгей ана мен апалы сіңлілер және қуыршақтарды қараңғы бөлмеден ойнатқан 5-6 адам бар. Театрда барлық карантин шаралары қатаң сақталып, келушілер 50%-ға қысқарған. Сондай-ақ театр ұжымы әлеуметтік жағдайы төмен мүгедек балаларға қайырымдылық ретінде тегін көрсетілімдер ұйымдастыруды қолға алған. Бұл ертегі жаңа интерпретацияда, жаңа режиссерлік шешіммен көрерменге жол тартуда. Аталмыш қойылым бүгіннен бастап 20-ші желтоқсан мен 21-ші жылдың 10-ші қаңтар аралығында көрермен назарына ұсынылады.